Ассалаумағалейкум, қалайсыздар, Тик Ток сүйер ағайын? Бүкіл видеоның бәрін Тик Токқа салатын болдық қой біз. Инстаграм қалды қазір. Ал міне, кеше грунтовка жағып, ары сылап кеткен тұғым, ара жетпей қалды. Енді бүгін сылап кетемін, қалың болған. Мына нөлін шығардық. Негізі мен өзім осылай көргенмін ғой, осылай нөлін шығаратын ше. И осылай шығарамын да. Мысалы, екінші рядтан бастап шамалы жақындау болады да, үлкен 3 метр, мысалы, 3,10 ба, анау соған дейін ше, мына жерге дейін 3,10. И сөйтіп бүгін нөлін шығардым. Енді қазір басамын шамалы деген, құдай қаласа. Енді кафельщиктерге байланысты, көбінесе кафельщиктерге ғой енді айтып жүргенім, айтайын деп жатқаным, осылай істейсіздер ма деп ше, әлде анау бірінші реттен шығара ма деп жатқаным ғой. Кафельщиктерге сұрақ болатын негізі. Ал кафель туралы білмейтіндер көре отыра берсеңдер болады. И өйстіп нөлін шығарамыз. Стена қып істеген негізі келеді. Неге тарақпен тарап жатыр әйтеуір. Қалың 1 сантиметрлік тарап алдық. Анау мынау жерін мыж мыж жібереміз, жетпей жатқан жерге толтырып жібереміз деген сияқты ғой. Общем, осы жұмыс. Бағасын беріп, лайкын басып, комментін жазып, боқтайтындар боқтап, мақтайтындар мақтап, лайк бассаң баса, баспасаң баспа дей ма. Ертең ол сөзге де видео шығарамыз, құдай қаласа.